Хабарымызды жалғастырамыз. Өрт сөндірем деп өздеріне су шашты. Алматыда төтенше жағдай өкілдері өткізген жалпы қалалық сейсмикалық жаттығу кемшіліксіз болмады. Сейсмикалық жағдайға сақадай сай екендіктерін көрсетуге келген төтеншеліктер қолдан жасалған өртті сөндіре алмай шлангасы өзіліп біраз әбігерге түсті. Тұрғындар оқыс жағдайларға дайын болу үшін ұйымдастырылған осындай жаттығу Өскемен қаласында да өткізілді. Құтқарушылардың төтенше жағдайға дайындығын Ербол Тұрымбет көріп келді. Жаттығы осылай дабыл қағудан басталды. Қала бойынша 242 құлақтандыру құрылғысы бір мезетте іске қосылған. Сценарий бойынша Алматыда жер сілкініп, төтенше жағдай болады. Бір жерде көлік өртеніп, оны сөндіретіндер дереу жетті. Бірақ ойдағыдай өтіп жатқан жаттығудың сәнін өрт сөндірушілердің өздері кетірді. Өртке бағытталуы тиіс көбіксу өздеріне шашылып, оны жөндемек болғанымен бонусынан түк шықпады. Әйтеуір қолдан жасалған өртті әупірімде жүріп өшірді. Дегенмен төтеншеліктердің мұндай жаттығуына өзгелерді қайдам өз басшыларының көңілі тола деген. Теле радио хабарларды тоқтатып, біздің жедел түрде ақпараттарды беру арқылы біз осындай ақпараттар құлақтандыру жұмыстарын жүргіздік. Жаттығу өзінің діттеген міндетінен шықты. Барлық осы қатысқан жеке құрам өзінің жоғарғы дайындық екендігін көрсетті. Халықты құлақтандыру үшін хабарлау құрылғыларынан бөлек 164 кабельдік және сандық телеарна, 35 радио арнаның жұмысы тоқтатылып, арнайы хабарландыру жасалған. Ал мына шараға 27 техника мен 80-нен астам құтқарушы тартылды. Үйінде астында қалған адамдарды іздеуде иттердің де көмегі зор. Тіл алғыштығы сондай, айтқанды бұлжытпайды. Лежать. Ко мне. Төтенше жағдайға қатысты халықты ақпараттандырудан бөлек, қаладағы құрылыс нысандарының беріктігі де өзекті мәселе. Кей алматылықтар сонау 60-шы жылдары салынған ескі үйлерді әлі тұрып жатыр. Сондықтан ғимараттардың жер сілкінісіне төзімділігі де пысықталуы тиіс. Қазіргі уақытта Алматы қаласында жер сілкінісіне төзімді құрылыс бағдарламасы жүргізіліп жатыр. Сол арқылы қаладағы барлық көпқабатты ғимараттарды бекіту туралы тапсырмалар берілді. Қала басшылығы соның ішінде алдымен ескі үйлерден құтылуға тырысып жатыр. Дәл осындай жаттығу Өскемен қаласында да өтті. 5 балдық жерасты дүмпуі салдарынан 12 қабатты тұрғын үйде жеделсаты тоқтап, ішінде адам қалып қойған. Қирандының астында қалғандары да бар. Оларға құтқарушылар лезде жетіп, тиісті көмек көрсетті. Бірақ Алматыдағыдай жағдай қайталанған жоқ. Ербол Тұрымбет, Иван Гончаров, КТК.